Жаңа жыл бірлік пен татулықтың жылы болсын. Аспандарымыз ашық, денсаулықтарымыз мықты болсын. Әр отбасы үшін ырыс пен береке жылы болсын. Сіздерге мықты денсаулық, өмір жолдарыңыз әрқашан ашық, мол табыс, қызықты оқиғалар көп болсын. Отбасыңызға бақыт, жылулық пен құт береке, тыныштық тілеймін. Полиция 8 сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмай айта беріңіз. Назарбаева 8 жақсы күтіңіз. Әр отбасына шаттық, махаббат, қуаныш тілейміз. Жаңа жылда барлық арман тілектеріңіз орындалсын. Ізгі бастамаларыңыз сәтті болсын. Барыс жылы толағай табыстарға кенеліп, алдыға қойған барлық мақсаттарыңызға қол жеткізулеріңізге тілектеспіз. Алдағы жылда денсаулықтарыңыз мықты, бақыттарыңыз үстем болып, күш қуаттарыңыз таусылмасын. Көптен күткен армандарыңыз орындалсын. Сидеть! Жаңа 2020 мерекелі де берекелі болсын. Жаңа жыл достарыңыз қастарыңыздан табылып, жаныңызға жақын адамдар аман болсын. Ап! Жаңа жыл бұл жаңа күнтізбенің басталуы ғана емес. Бұл жаңа үміттер, жаңа табыстар мен жеңістер. Өткенге риза болып, жаңа жылға барлығымыз таза ниетпен, нық қадаммен аттайық. Жаңа жылда жаңа табыстарға жетіп, биік белестерді бағындырайық. Жаңа жыл әр шаңыраққа, елімізге бейбіт өмір, тыныштық, мол жақсылықтар әкелсін. Жаңа жылдарыңызбен!